Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін бұл мен, Ноэл. Бүгін біздер деген Майнкрафтты ойнауды жалғастырамыз. Бүгін біздер мына екі қойға қора соғамыз. Короче, біз алдыңғы бөлімді көргендер болса, алдыңғы бөлімде, короче, біз мынандай егін алқабын соғамыз. Егін деуге келмейді енді, ағаш егеміз ғой. Енді осы бөлімде мына қойларды, осыларға, короче, не соғып береміз, қора. Өліп қалады тиіп кетсе. Так, біздер, айтпақшы, мынаны толықтай біткен жоқпыз, мына жағына тағы да жалғау керек. Соны алдыңғы бөлімде айтқан болатынмын. Яғни, так, как көрсетейін: мына жерге и екі блоктан кейін мына жерге. Так, сосын біреу, екеу. Так, мынадан да тоже екі блок былай қарай соғамыз. Мына жерге мынаны неге салайын? Так, енді біздер мынаған бір блок и мынаған бір блок, сосын мына жаққа қарай. Так, мынадан бәрін соғып алайық: біреу, екеу. Мынадан дәл солай. Міне, енді осы жер, қалған жерлерін мынандай плитамен толтырып шығу керек. Достар, бізде тағы да бір қой тірілген сияқты да. Жоқ, екеу. Көбейіп жатыр мыналар че то. Мына неге, құм жер болғаннан кейін, мына жерде құм маған сындырмау керек, өйткені мынандай мобтар тірілу керек. Так, біздерге монстрлар тіріліп кетпесе болды. По идее, тірілмейді, өйткені лава жарқып тұр ғой бұл жерде, сол себепті тірілмейді деп ойлаймын. Так, енді осы бөлімде, достар, бұларға қора соғамыз, яғни мыналар көбейіп кетті. Сосын мынандай егінді де соғу керек еді, айтпақшы, мына өспей жатыр егіндер. Бізге моб фермасын соғу керек және де уровень көтеру үшін. Менде уровень қазірше ноль, сол себепті сондайларды соғу қажет. Так, мына жерде мен өзіме плита жасап алайын. Міне, біз плитаны, так, 24 жетіп қалады. Енді мына жаққа қойып шығамыз осыны. Так, бірінші навестан бастап толтыра берейін. Былай, былай, былай. Так, менде жете ме екен бұл? Жетпейді ау, походу. О, тағы қисық қойып, яп, екеуі қисық қойдым. Е, ма, не болып кетті бұл? Киркам сынатын болды өйстіп жүргенімде. Так, былайынан қойып тастайын. Мынаны былай, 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 былай. Өйстіп асықпай қоя берейінші. Ар жағына тағы да бір қанша? Так, 8, 12, дұрыс қой? 8, 12 блок жетпей қалды, короче. Так, бізде мынандай бір торговля жасайтын житель шықты. Так, не сатады бұл? Ей, қимылдамай тұршы бір орында. Так, не сатады екен? Бізде изумруд жоқ қой, по любому бұны ала алмаймыз, мынаны да ала алмаймыз. Короче, мыналардың бәрін ала алмаймыз. Маған аламын ау деген жоқ қой бұл жерде. Короче, екі изумрудты алып, оған біз не ала аламыз? Примерно мына қайын ағашын алу керек. Қайын ағашы ма? Короче, не ғой, қалай айтсам болады, қыста өсетін ағаш, қайын ағашы қоямыз ғой. Е, мынау өртеніп кетпесін, лавада тұр ғой. Былай қарай шығайын, мен сындырайын блок. Так, мыналар че то көбейіп жатыр, достар, менде. Мынау ағып кетпесін, аның асты тесік қой бізде. Е, маған бірінші осыларға қора соғып берейін. Мына аяғым болды ғой менің почти. Енді осыған тас жинап, мыналарға қора соғайық. Так, міне, бұрышына отырып алып сындыра берейін мен. Примерно маған бір 30 шақты булыжник керек. Ей, ана жаққа тұршы. Так, екеу, өйстіп 30. Е, мыналар ары қарай кетпей ма сонда? Мына жаққа қарай, мына жақ кең ғой, кетші бар. Так, достар, мен киркам сынайын деп жатыр. Менде 34 и 35 булыжник. Мына кирка сынды. Так, біздер өзімізге бірінші кирка жасап алайық, өйткені кирка керек. Так, таяқ и потом кирка. Енді қалған блоктардың бәріне біз плита жасаймыз. Так, ой, ё новый плита. А, жоқ, міне, көтерілмей қалды, бәсе. Так, міне тұр плита. 66 плита жасалады екен, нормально. Осыған біз мыналардың барлығын мына жерге не қысылыстырмай бір не соғып беру керек, қора. Так, бірінші мен мына жерлерді бітіріп тастайын мынау, өйткені қалып кетсе болмайды да. Мынау ағаштар нелері, саженецтер мына жерге құлап кетеді. Сол себепті мына саженец надо тұрып қалу үшін осылай блокпен үлкейту керек. Так, все, бұл жер бізде толықтай бітті деп айтуға болады. Так, енді біздер мына жаққа қора соғайық қойларға. Так, біздер мына қарай былайынан блокпен созу керек. Так, достар, мына жерге 2 плита жетпей қалды блок. Мына жақта бізде ағашымыз өсіпті. Мына тұр. Так, енді соны барып сындырып тастайық, топор бар. Так, бұдан маған бір 3 саженец түссе жақсы болатын еді негізі. Жоқ, 4. Ана жақта бүкіл нелерді орындарын толтырып қоятын. Мынау кішкентай ағаш екен бірақ. Так, бір саженец берді, тағы біреу берді. Так. Бұны тағы бір ағашымыз өсті. Так, біздер енді ағаш осылай өсе береді кезекпен кезек, өйткені араларын әділеп 2 блоктан қылдым. Мен алдыңғы скайблоктарымды кім біледі, немді дәу қылып жібергем, слишком. Бірақ аралары бір-біреуден еді. Сөйтіп менде деген андай болып кетті ғой, короче, қысылып бір-біріне. Жөнді өспей кетті. Енді мынандай екеуін қып, шағын ғана қып істедім. Так, басқа саженец бермейді ғой деймін. Бізге тек таяқ беріп жатыр. Так, бір саженец берді. Бұны мына жерге егеміз. И тағы екеу керек. А, жоқ, мен өзінің орнына екпеппін. Тағы екеу болса жақсы болатын еді негізі. Достар, видеоға лайктарыңды басып, арнаға жазылып отырыңдар. Келесі бөлім сол кезде тез тез шығады. Так, мыналардың бәрін сындырып тастаймыз. Походу басқа саженец жоқ ғой. Әлде бар ма? Так, соңғысы жоқ екен. Бізге тағы 2 саженец керек, сонымен болды. Так, мен енді, мендер дегенім ше. Не жасаймыз? Так, бізге забор керек қайтпақшы. Екеу, так, 9 жетпейді маған. Бұдан да көбі керек. Так, мынаның бәрін мынандай доскаға айналдырып алайық. Бізде деген забор, так, 27-сі жетіп қалады, иә. Өзімізге таяқ жасаймыз. И есік. Бір есік, сосын екі есік қыла берейік. А то деген, мынандай мобтар бір-бірімен бір есікке сыймайды, яғни қысылып қалады. Мен айтпақшы, мына жерге 2 блок сындыру естен шығып кетті ғой. Так, мыналардың бәрі қараңдаршы, мына жауып тастаған. Так, маған 3 блок керек негізі. Біреу, так, екеу, и последний өртеніп кетпесе үшеу. Всё. Так, қашыңдар, қашыңдар, плита жасайық. А жоқ, маған әлі тағы біреу керек, және де соңғысы өртеніп кеткен екен. Так, и біреу, всё. 6 блок келіп тұр екен, жасап аламыз. Енді осыны ана жаққа барып қойып қояйық. Мен ана егінімді өскен күтуім керек қой, қойларды мына жаққа алып келу үшін ше маған, не керек, пшеница керек. А то қойлар жүрмейді пшеницасыз. Оның бәрін итеріп әкелемін дегенше құлатып аламын мына жерлерден. Сол себепті, пшеница керек. Так, менің мына қора кішкентай болып қалды. Ничего, келесі бөлімдерде үлкейтеміз бұны әлі. Қазірше болады осы, өйткені моб аз ғой менде. Так, мына екеуін ашып қоямыз, сол кезде оңай сияды ғой. Так, мен мынаның өскенін күтуім керек әлі. Либо былай итеріп апарсам болмайды. Менің мынауым екеу ақ болып қалған ғой, және төртеу еді. Мәссаған, ана жаққа құлап кеткен болып тұр ғой, осы, значит, қалғандары. Торговый жасайтын нем де бар. А, менде айтпақшы, мынандай жіп бар екен ғой. Так, осымен байлап апаруға болады. Так, осымен алып кетейікші, кәне, көрейік. Так, келе жатыр, болады екен. Так, давай, давай, все, кірді. Есіктерді жауып тастаймыз. И мынадан бүйтіп шешіп аламыз, все. Енді екінші қойды алып келу керек. Жақсы болды, мынаның нелер, торговый жасайтын жеріне житель құлап кеткен ау деймін, походу. Так, лавадан былай айналдырып өткізейік. Так, былай қарай кел. Осылайынан апарып қамап қояйық. Мынау шығып кетпесін. Так, все. Енді ешкімге мешать бермейді. А, мен немді алып алайын жібімді. Все, енді ешкімге мешать бермейді. Мыналарды өлтіріп тастай салу керек маған. Өйткені пайдасы да жоқ қой бұлардың. Так, мынаны өлтіреміз, и сосын мынаны да өлтіріп тастаймыз. Керегі жоқ. Все. Достар, менде мынандай Ағаш егетін ферма бар және де мынандай загон бар. Ема, крипер тірілгенші неден? Есікті ашып, криперді мына қарай алып кете аламын ба? Ей, ашылсай! Все, криперді бірдеңе құлатып жіберу керек маған. Давай, давай, құла, құла, құла! Все, құлады. Мынаны жауып тастаймыз. Крипер жарылса, жаңадан соққан қорам быт шығады ғой. Так, менде қора бар, ағаш бар. Енді келесі бөлімде, достар, не соғамыз? Менің ойымша, мынандай егін соғу керек сияқты. Так, достар, сендер арнаға жазылып, лайк басып қойыңдар. Осымен осы видео аяқталды. Видеоны ұнаса, лайктарыңды басып, арнаға жазылып, келесі бөлімді күтіп отырыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар. Андай зомби криперлер қаптап кетті ана жақта.